Тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай нөмірі 35-ші мектепте жыр жауқары кеші ұйымдастырылды. Онда жас ақын Дінасыл Елімханның «Менің жүрек жырларым» атты жинағының тұсаукесері өтті. Шараға тіл жанашырлары ұстаздар қатысты. Дінасыл Елімхан бала күнінен әдебиетке жақын өлең жазады. Бүгін міне бірнеше туындысын бір жерге жинақтап, ұстаздарының қолдауымен шағын жинақ шығарды. «Менің жүрек жырларым» жинағына жас ақынның үздік 6 өлеңі енді. Бұл кітаптың ішінде қазіргі таңдағы өзекті мәселелер, мысалы, ана тіл туралы, тәуелсіздік туралы өлеңдер және ұлы ақындардың, Абай атамыз, Мұқағали атамыздың солар арнау. Дінасыл Найзата журналының жанындағы Мөлдір Муза қаламгерлер клубына қатысады. Тұсаукесерге жас талантты қолдауға тіл жанашырлары, ақын ағалар да келді. Журналымыздың редакциясының жанында Мөлдір Муза деген жас қаламгерлер клубы жұмыс істейді. Оның отырыстары бірнеше мәрте қалада да өтті, көшпелі отырыстары да өтті, Баянауыл, Екібас, басқа да аудандарда. Осы Мөлдір Музаның қасына топтасқан балаларға қолда көрсетіп, ақыл кеңес, бағыт-бағдар береміз. Болам деген баланың бетінің қақпай белің бұ дейді біздің қазақ. Дінасыл Елімхан сынды жас ақын ұлдардың әр қадамын қолдау болашаққа салынып жатқан берік іргетас іспеттес. Ана тілім асылым, алтын бағым, сол бағымда жетілген халқым барым. Өз тіліңнің қадіріне жете алмай, қайран жұртым қазағым, жамырадым. Өз тіліңде сөйлей алмай жүрсің қазақ, мәңгүрттікке жетуге қалды азап. Самал Қалиқызы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.